Мынау не мынау? Көкөне, мен саған қой деймін, бұл мен саған. Жоқ, Сампо, бұл шынымен уже әзіл емес, серьезно, дайындалып кел. Бұдан кейін келетін болсаң, келмеймін, ұят қой бұл. Не мынау? Көкөне, сен қазір өзіне кетіп қалдың, сен өзіне қазір қазір. Жоқ, Сампо, жоқ, бұл серьезный әңгіме, дос. Болды, Сампо, бұл тарихи, бұл сен дайындалып келуің керек еді. Менде просто, мен өзім страховкада отырдым просто конкретно. Не мынау? Ұят қой, Сампо деген атыңа болмайды ғой мынау. Не мынау? Ұят емес па, Сампо? Бір жолға кешірейін ба десең, желание бермей ақ қояйын ба бір жолға? Сабыр, сабыр, Көкөне. Мен саған қойдым, саған тағы айттым, саған қазір айттым, саған қазір. Сампо, мен еркекше, мен сені бір жолға кешіремін, просто дайындалып кел бұдан кейін конкретно. Жоқ, шынымен.